бірінші есеп, өрлекті ықшамдаңыз. Минус 5 көбейтілген b квадрат көбейтеміз түбірасында 4 бөлінген b квадрат. Мұндағы b 0-ден кіші. Байқағанымыздай, мұндағы b 0-ден кіші екен. Мұндай жағдайда жазамыз. Минус 5 b квадрат көбейтілген түбі расында құтылатын сандардың ең бастапқысы. Егер де түбі расындағы сан b болатын болып, оның дәрежелері тақ болатын болса, түбірден тікелей құтылып, оны b-ға теңестіруімізге болады. Ал егер де түбі расындағы сан b квадрат болып, түбірінде көрсетілген дәрежесі жұп сандар болатын болса, онда жағдайда оларды қысқартқан жағдайда міндетті түрде модуль астындағы b деген сан шығады екен. Сол себепті мына жерде түбі расындағы санымыз міндетті түрде модульмен аламыз, яғни модуль ішінде 2 бөлінген b. Нәтижесінде бізге шығады минус 5 көбейтілген b-ның квадраты көбейтілген 2 бөлінген b-ға. B-ның квадратымен b қысқарады, нәтижесінде бізге қалады минус 5 көбейтілген b көбейтеміз 2-ге. Мұнда жерден шығады минус 2-ні 5-ке көбейт, минус 5-ті 2-ке көбейткен жағдайда минус 10 көбейтілген b. Ответ C.